уақыты көктемнің мерекелік таңын бізбен бірге қарсы алып отырған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Бүгінгі күн тек қуанышты сәттерге толы болсын. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Алматы арнасы таңғы студио бағдарламасы аналарды, әпкелерді, қарындастарды гүл көктемнің алғашқы мерекесі халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтайды. Аналар, әжелер, қыздар әрдайым гүлдей құлпырып, жайнап, жасарып жүре беріңіздер. Жанат, мен сені де бүгінгі мерекемен шын жүректен құттықтаймын және үстіп осындай қызғалдақтар сияқты құлпырып, күліп ойнап жүре бер, жақындарыңды қуантып. Бұл деген енді тосын сый болып, есі қандай рахмет тәуекел. Оқасы жоқ. Саған да тек қана жақсылықтар тілеймін. Анасыздар, кен байтақ даласыздар. Жаны жайсан жеңімпаз данасыздар. Көлеңке жоқ көңіліңде, қалау жоқ үлбіреген жауқазын баласыздар. Біз сіздерсіз тіршілік ете алмаймыз, дегенге де сіздерсіз жете алмаймыз. Айнала ұшып сіздерді көбелек боп, өртеніп қастарынан кете алмаймыз. Беуде бұл деген танымал ақын Естеу Нүсіпбековтің өлеңі, шатаспасам. Дәл таптың Жанат, және Ғабит Мүсірептің сөзімен айтсақ, ана сұлулығы жүзіндегі мейірімнен көрінеді емес пе? Оның рас, мейірім мен махаббатын аямай төгетін аналар туралы танымал азаматтар не дейді? Оны бейне материалдан білеміз. Халық даналығы әлемдегі әсемдік пен сұлулық ана мейірімінен нәр алған дейді. Сол себепті айналасын шуаққа шомылдырып, шаттыққа кенелткен асыл жандарға құрмет көрсету әргімнің ақ міндеті. Осы орайда қазақтың әйгілі тұлғалары аналарына қатысты құнды естеліктермен бөлісті. Мен қазір өзімнің анам Күлжәмиләні еске түсіріп тұрмын. Әжем Күлішті еске түсіріп тұрмын. Күлжәмилә шешеміздің бір мезгілде бірнеше қызметті қатар атқаратынын айтсам, мен құрдас, менің ожақ бұжағымдағы адамдар бәрлік өзінің аналарын көз алмай естетедің анық білемін. Ер етігінен қан кешкен заманды, қарашаңырақтың отын өшірме ерлерінің артын бағып алған қаншама аналарымыз болды. Солар ұлтқа үлгі болды. Менің де анам соғын, өзінің жарын соғыстан күтіп, өзі тылда, еңбек майданында қызмет етті. Анам туралы көп нәрсе айтуға болады. Мен үшін бір үлкен бір картина, менің әжем қатты ауырды, сол кезде анам әжемді қарады. Төсек тартып жатқан кезде анам папамызды, әкемізді жұмысқа жіберіп, таңертең әжеміздің бабын келтіріп, әрқайсымыз 9 баласын киіндіріп, тамағын беріп, әрқайсының сумкасына шиетін, жейтін нандарын бәрін салып қойып, бізді сабаққа шығарып салып, анамызды күтетін. Әкеміз ерте дүние салды. 34 жасында көлік апатынан қайтыс болды. Сол кезде 6 баласымен 34 жастағы қазір қарап тұрса 40-шындай қыз екен ғой. Шешеміз, үйде әжеміз бар. Сонымен әкемнің жалғыз қарындасы осы үш әйел бізді жеткізді, аяғымызға тұрғызды. Не деген қайсарлық, не деген тұлғалық қасиеттер. Сондықтан аналарымызды қадірлейік, қастерлейік бар кезінде. Көктемнің шуақты мерекесі ақ жаулықты аналардың құрметіне арналады. Ел алдында жүрген азаматтар бұл айтулы күні асыл жандарға ыстық ілтипатын білдірді. Бүгін берекелі мереке 8-ші наурыз бенен мен бүкіл еліміздің аруларын, апа қарындастарымызды, аналарымызды, әжелерімізді шын пейілменен, ақ тілеуменен, ықылас бенен, нұр тілеуменен құттықтағым келеді. Мен ойлаймын, әлемнің бақыты да жалпы әлемді ұстап тұрған да сол ананың бір мейірімі сияқты көрінеді мен үшін. Егер біздің нәзік жандыларымыз бақытты болатын болса, біздің қарындастарымыз бақытты болатын болса, біздің аналарымыздың тек қана жүзінен нұр тарап, көңілінде қуаныш болса, біз бақытты боламыз. Өйткені бізге мотивация беретінде, бізге шабыт сыйлайтынды, бізді үлкен бір биіктерге бақыттайтын да сол біздің қасымыздағы нәзік жанды жақтыларымыз, үлкен олар бізге арқа сүйейді. Қыздарға әсемдік жарасады, ай көркі биіктетер аласаны. Болмаса сұлу қыз ару әйел, табынып еркімдермені санасады деп. Ақын жүрегі жырлағандай, бүкіл табиғатты өзіне табындырған аналар қауымын
келіп жеткен халықаралық мерекесімен құттықтағым келеді. Я, аналарымыз әрдайым аман болсын. Ананың дені сау, көңілі көтеріңкі болса, бала да бақытты болады. Я, бұл сөзіңмен мен толықтай келісемін. Ана керек, о адамдар, ана керек адамға. Анасыздар аң сияқты күн кешіп жүр ғаламда. Пікірімді ұнатпаған таптық та дер дананы. Даналықтың қажеті жоқ, сыйлау үшін ананы. Бәрекелді, Жанат. Расында әлемдегі барлық сыйлықты анаға сыйласақ та артық етпейді. Я, дұрыс айтасың, Тәуекел. Айтпақшы, сен анаңа, жарыңа қандай сыйлық сыйлайсың? Мен гүл сыйладым, және де кешкісін керемет бір мейрамханада жаңағы бүгін мерекені атап өтеміз. Тосын сый күтіп тұр дейсің ба? Ал саған берілген ең құнды сыйлық қандай? Енді менің балаларымның сыйлаған сыйлығының барлығы құнды. Өйткені ол енді шын жүректен, бар шын пейілімен береді ғой бала деген. Риясыз, нағыз сондай бір ашық аппақ сыйлық қой. Мен өзім есіме түсіп отыр, кезінде мен балабақшада оқығанда ма, әлде бастауыш мектепте ма, анама арнайы жаңағы түрлі қағаздарды қиып, жасаушы едік қой. Жүректен қиып, қызыл. Соның ішінде жаңағы өзім тілектерімді жазған едім. Ана, мереке құтты болсын деп, оны бәрімізде жасадық. Керемет сыйлық расында. Еске алатын керемет сәттер. Ал енді Бауыржан Саты бүгін таңғы студияның қыздары демалсын деп, өзі арнайы бейне материал дайындаған екен. О, бұл да жақсы сыйлық. Ал бейне материал не туралы болмақ? Оны қазір білеміз, экранға назар аударайық. Құрметті көрермен, Бауыржан бұл жерде не істеп тұр деген сауал туындаса, мен сіздерге айтайын. Бүгін мен әріптестерім, журналистерді, редакторларды демалысқа жіберіп, солардың жұмысын өзім атқарайын деп шештім. Өйткені мен әріптестерімді бүгін мейраммен құттықтауым керек, сол себепті бұл менің кішігірім тосын сыйым. Қазір мен сол қыздардың орнына сіздермен бірге көпшіліктен сұхбат аламын. Біз Алматы телеарнасынан, таңғы студия бағдарламасынан біз. Есіміңіз кім болады? Динара. Динара, сізді шын жүректен мерекеңізбен құттықтаймын. Бақытты болыңыз, осындай сұлу болып жүре беріңіз. Рахмет. Динара, енді сізге қояр сауалым. Сіз осы жалпы 8-ші наурыз мейрамына қандай сыйлық алғанды ұнатасыз? Шоколад, гүл, жылда сауы. Кітап или блокнот? Гүл, және де ең бастысы шынайы көңілмен берілген сыйлықтың барлығы. Гүл дейді, аха. Маған көлік де. Сіздің арманыңыз көлік алу. Аха, бәрекелді. Онда телефон. Аха. Әден ұстып тұру. Ер азаматтар, 8-ші наурыз қарсаңында гүл шоколадтан басқа сыйлық сыйлау қажет. Асел, саламатсыз ба, мейрамыңыз құтты болсын. Қандай сыйлық алғанды жақсы көресіз? Асен, мейрамыңыз құтты болсын. В основном гүл. Сосын. Если это принимается, то тамақ маған жіберет обычно. Тамақ? Да. Ну, впечатление, мысал, концертке, билет или сондай бір қызықты жерлерге. Барлығында, көпшілігінде гүл, шоколад. Негізі біздің қазақ жігіттер жомарт. Қазір оны дәлелдейміз. Қарай, сұхбатымыз жалғастырамыз, негіз өте қиын екен. Енді мен әріптестерімнің еңбегін енді түсініп отырмын. Мен благостроиндан үй қалайтын едім. Автокөлігіміз бар. Енді телефон не мешал үшінші. Бүткіл Қазақстандарға дені саулығын тілейім болды. Ай, бәрекелді. Мінекей осын сіз айтпасаңыз. Болды. Содан дені саулық тыныштық болса, бәрі нәрсе болады болады. Ал енді қорытылайтын болсақ, біздің қыздарымыздың күнделікті алып жүрген сыйлықтар қатары. Гүл, шоколад және блокнот. Ал енді алғысы келетін сыйлықтарының қатарында ұялы телефон, автокөлік және пәтер. Енді барлығын шын жүректен құттықтаймыз. Армандаған осы сыйлықтар жақын арада өздеріңізді тауыпсын. Сіз сол сыйлықтарды табыңыз. Мен де енді ел жұрттан қалмай бүгін мейрам өзімнің отбасымды барып құттықтаймын, мерекелеріңіз құтты болсын.
Алматы арнасында таңғы студия бағдарламасын мерекелік шығарылымы ары-қарай жалғасады. Ал бізде қонақта Қазақстанның халық әртісі Мақпал Жүнісова және әнші композитор Ержан Белғозиев. Студиямызға қош келдіңіздер. Мерекелік көңіл күйлеріңіз қалай? Қош көрдік. Саламатсыздар. Көңіл жақсы. Тамаша. Мақпал ханым, Ержан мырза, сіздерді көптен көп күттік. Біздің студиямызға қашан келеді, қашан келеді деп. Әйтеуір жол түсіп, 8 наурызға келіп отырсыздар. Сіздерге көп-көп рахмет. Сіздерге де рахмет. Мінекей шақырып, қуанып жатырмыз. Тәуекел сендемні құттықтаймын. Рахмет. Сонда бүкіл Қазақстан қуанып жатыр. Әуіне, махаббат деген бір есімнің өзі қандай бая. Сондан да құтты болсын барлығы. Рахмет абай. Я жан атайын. Енді көктем келгеннен кейін көңіл күйде көктемде құлпыра бастады. Бүгін енді мерекені қалай атап өтесіздер? Мен енді өзім Ержан үйде жеңгемізбен қарсы алады. Мен халықпен қарсы алам. Концерт, концерт. Қандай концерт? Жеке концертім мен, сол Шымкент, Тараз, Қызылорда қалаларында болам. Бәрекелді. Ал Алматы, Нұр-Сұлтан қалаларында өткізу жоспарда бар ма? Биыл жоқ, биыл жоқ. Биыл өйткені мен 2021 жылы мен 40 жылдығым екен өнердегі. Сондықтан былтырғана бердім ғой, 19 жыл бергем. Сол жыл сайын бермей қояйын, бір жыл үлкен дайындық болсын, жаңа-жаңа әндер жатталып, халықтың алдында бір есеп беру әдемі бір концертін дайындайын деп биыл бермейтін болдым. Бірақ көптеген шаралар бар, көптеген концерттер өтеді. Мына Құрманай Бақтиярқызының шығармашылық кеші болады, Иран Қайбағамыздың кеші келе жатыр. Сол сияқты көптеген Ербол Байырбеков деген жас композитордың кеші болады. Сондай-сондай кештерде ән айтамыз. Тамаша. Олардың арасында енді ең өзіңіздің сүйікті композиторыңыз бар ма? Ержан Белғозиев жанымда отыр. Енді 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні. Біз енді әйелдер қауымы сыйлық бергеннен гөрі сыйлық алғанды жақсы көреміз ғой, Мақпал апай. Енді сіздің бір ерекше есіңізде қалған бір сыйлық бар ма? Мүмкін қызыңыз Мерейден алған сыйлық болар. Енді сыйлық ол әлгі қымбат арзанына қарамайды ғой, жалпы бір ауыз сөздің өзі кейде бір шынайы жүректен шыққан сөздің өзі кейде бір бәрінен артық болып тұрады. Сондықтан да бізге әйел адамдарына, жалпы қыздарға бір жылы сөз, сіз қандай көріктісіз деп айтқанның өзі, соның өзі бізге жетіп жатыр. Жалпы мен енді сол біреу сыйлық әкелсе екен деп тілеп отырмаймын. Өзім көбінесе сыйлаған жақсы көремін. Сол анама, қызыма, қыз келіншектерге, туғандарға. Бүгін мінекей сіздерге де сыйлық алып келдім, барыңды бағала деген жаңа дискім шығып еді. Мінекей Жанатжан, махаббат екеуің бірге тыңдап міндетті түрде сіздің сәлемдеріңізді жеткізем. Жолға шыққан кезде тыңдасаңыздар, жол қысқарады, тез жетесіздер. Ержан аға, сіз ше? Иә. Қандай сыйлық берген? Қандай сыйлықты сыйлайсыз? Мен енді гүл сыйлаймын, немесе бір жақсы ән сыйлаймын. Немесе жақсы әзіл айтамын, жақсы анекдот айтамын. Адамның көңілін көтеріп отырған жерімді адамдардың көңілін көтеріп отырғым келеді. Енді ең бастысы көңіл ғой. Көңіл ғой. Енді Ержан Белғозиев, Мақпал Жүнісова десе бір сондай қазақтың романстары ойға келеді. Әрине. Ендеше қонақ кәде сұрайық қонақтарымыздан. Біздің көрімендерімізде күтіп отырған шығар. Ержанымна Азия, халқаралық Азия дауысында 2 мәрте елбасымыздың гран-приін жеңіп алған осы ән 2 рет алды. 2 жыл қатарымен қатысқанда да осы ән гран-при деген жүлдеге ие болып, өлеңін жазған біздің ұлы ақынымыз Тұманбай Молдағалиев ағамыз әні мына Ержандікі. Сол ғашық жүрек деген мынау көктем мерекесінде барлық қыз келіншектерге, ақжаулықты аналарымызға, замандастарымызға, мына өсіп келе жатқан гүлді жайнап өсіп келе жатқан қыздарымызға осындай ғашық жүрек деген әдемі әнді сыйлап жіберейік. Тамаша. Тамаша. Thank you.
қуанғандай боласың. Шар құрғандай бүкіл қазақ даласың. Көкірегіме сыймай кетіп барасың. Ғашық жүрек қайда барып соғасың. Көкірегіме сыймай кетіп барасың. Ғашық жүрек қайда барып соғасың. Деп біріңді тауысқандай боласың. Жазың күзге ауысқандай боласың. Күз жапырақтай қалдырайсың, тоңасың. Ғашық жүрек қайда барып соғасың. Күз жапырақтай қалдырайсың, тоңасың. Ғашық жүрек қайда барып асырқанып тірлігіңнің бағасың. Келер күннен бір сияныш табасың. Бейтаныс бір терезедей қағасың. Ғашық жүрек қайда барып соғасың. Бейтаныс бір терезедей қағасың. Ғашық жүрек қайда барып соғасың. Күздің желі жапырағыңды тоңасың. Сонда да сен бақытыңдай табасың. Жете алмайтын арманыңдай жеткейсің. Ғашық жүрек қайда барып соғасың. Жете алмайтын арманыңдай жеттейсің. Ғашық жүрек қайда барып соғасың, соғасың, соғасың. Ай, тамаша. Жүрек тебірен түсірдіңіз ғой, мақпал. Ай, әттен біздің уақытымыз санаулы. Сіздерден тағы осы өлеңді тыңдап өстік. Өте керемет, сондай бір ерекше күйде болдым. Керемет. Мақпал ханым, енді бүгін мереке, 8 наурыз. Мінекей, Амели Флауэрс Алматы дүкені атынан және таңғы студия бағдарламасының ұжымы атынан сізге осы керемет гүл. Үстіп гүлдей жарқырап, жайнап жүре беріңіз. Әумин, айтқансыз. Енді таңғы тілек сіздерден сұраймыз біздің баша көрермендерімізге. Ержан аға, өзіңіз бастай қойыңыз. Әйелдер мерекесінің аузым жауып отыр. Әрине, халықаралық әйелдер күнімен бүткіл Қазақстан халқының қыз келіншектерін, аналарымызды, әжелерімізді мерекемен құттықтай отырып, әрвақта өмір жастар ұзақ болсын, армандарына жетсін, әрвақта бақытты болсын. Не тілесе тілектері
қабыл болсын деп Алладан соны тілеймін. Рахмет, көп-көп. Көп-көп рахмет сіздерге, студиямызға келіп қонақ болғандарыңызға. Сіздерге рахмет, аман болыңыздар. Ержанаға енді сізге шабыт тілейміз. Мақпал ханым, сіз әрдайым осындай құлпырып, гүлдей жайнап, жап-жас болып жүре беріңіз. Қымбат көрермен, қазір бізде жарнама, содан кейін біздің бағдарлама әрі қарай жалғасады. Иә, бағдарламаны әрі қарай әріптестеріміз Бауыржан Сатов және Перизат Алпыш жалғастырады. Жіберіп алмаңыздар. Алматы арнасын көріп отырған барша көрерменге қайырлы таң дейміз. Мерекеде құшағымыз гүлге, көңіліміз нұрға тол болсын. Иә, қайырлы таң, құрметті көрермен. Дәл қазір сүйіктісіне, анасына, жарына, қызына сыйлық іздеп жүрген барлық жігіттерге сәттілік тілейміз және мерекемен шын жүректен құттықтаймыз. Перизат, сен де осындай мерекеңмен мен құттықтап, саған осындай керемет қызғалдықтар сыйлаймын. Мерекең қандай тамаша. О, исі қандай керемет, Бауыржан. Шыны керек, ең бірінші болып өзің құттықтап отырсың. Әріптесім, саған көп-көп рахмет. Негізі баласы, жары, тағы да інісі, ағасы, сыйлығыз деп енді шар құрып жүрген шығар. Барша аналарға және қыз-келіншектерге ойларыңыздағы сыйлық бұйырсын деп шын жүректен тілеймін. Енді біз әйел адам болғаннан кейін анандай сыйлық болса екен, сондай сыйлық болса екен, армандап кетеміз ғой. Бәрекелді. Айтпақшы, бүгін халықаралық әйелдер мерекесі ғана емес, Қазақ телевизиясының туған күні. Тамаша. Әр үйдің төрінен орын тепкен теледидардан Қазақ телеарнасы көрсетілгелі биыл 62 жыл болыпты. Сондай-ақ, биыл Қазақ телевизиясының ардагері Зұлқия Жұматова апайымыз 100 жасқа толды. 8 наурыз мен үшін бақытты күн, дейді екен Зұлқия апайымыз. Ендеше, Зұлқия апай, қос мерекеңіз құтты болсын. Таңғы студияның тілшілері мерекелік шығарылымға Қазақ телевизиясы туралы арнайы бейне материал дайындаған екен. Ендеше, Бауыржан, бірге тамашалайық. Канафия Мустафин, закинув назад голову и сощурившись так насмешливо, сказал мне: «Мы должны создавать в республике телевидение». А с чего начинать, никто не догадывается. Бұл Қазақ телевизиясының іргесін қалап талай журналисті тәрбиелеген Игорь Савиннің үні. Журналистиканың хас шеберінің айтуынша, жаңа телевизия дәуіріне жан жақты дайындық жұмыстары жүрген. Алдымен телевизиялық мұнара бой көтерді. Сол кезде дикторды қалай іздеп табамыз деген маңызды сұрақ туындады. Лезде әділқазылар тобы құрылып, ауқымды байқау жарияланды. Слава у них была огромнейшая. И отбирали их очень долго, тщательно. Очень ответственная комиссия их избирала. Вот в составе жюри были и Шакен Айманов, Кулебек Канышпаев, Майзель, Прасолов, Галимжанова. Іріктеу барысында үміткерлердің сыртқы түр келбеті жылдам бейімделу және камерадан қымсынбай сөйлеуіне ерекше мән берілді. 1958 жылдың 8 наурызында Алматы телестудиясы эфирде өз жұмысын бастады. Осылайша Қазақ телевизиясының дәуірі басталып кетті. Өрімде екі бой жеткен Нәйлә Омарова мен Зұлқия Жұматова көрерменді алғашқы эфирмен құттықтайды. Задача была минимальная. Сказать: «Здравствуйте, дорогие алматинцы. Вот мы начинаем регулярные передачи. Мы вас поздравляем с этой знаменательной датой и поздравляем вас с Международным женским днем. А сейчас посмотрите фильм». И все. И шел фильм «Член правительства». Ал бұл экраннан қалай көрінеді деп, теледидар толы бөлмеге бәрі жиналды. Үміт пен күдік санада арпаласып жатыр. Егер көрерменге ұнамаса қайтпек керек. И все, значит, сидели вокруг их телевизоров и дрожали, что же будет. А потом, когда все это фильм запустили, фильм пошел, мы были в диком восторге, все кричали «Ура!». Сапасыз дыбыс, ешбір спецэффект жоқ. Анадайдан режиссер қолын бұлғап, эфир «Мотор сөйле» деп бұйырды. Пока передачи ведутся только из студии. Но недалек тот день, когда зрители увидят непосредственно с места события и репортаж о футбольном состязании и праздничную демонстрацию. В кастрюлях разводили раствор, на рамку, деревянную рамку наматывали пленку, как, наверное, на заре кинематографа. Там проявляли, потом промывали, потом в другую кастрюлю закрепители. Ах, қара түсті бейнелерді эфирге шығару үшін шығармашылық, техникалық топ аянбай еңбек етті.
ауыр камераларды көтерудің өзі бір машақат. Ал жүргізушілердің ерні өңсіз көрінбеу үшін жасыл далап қолданылды. Тек 60-шы жылдары мамандар эфирдің қыр-сырын менгеріп алды. Техникалық жабдықтар да жақсара түскен. Ал 70-шы жылдары түрлі түсті теледидар пайда болған. Әрбір 10 жыл сайын қазақ телевизиясы заман ағымына сай бейімделіп, көрерменді жаңа өнімен қуантып келеді. Телевидениенің алғашқы қарлығаштары туралы айтар сөз көп әрине. Талай ұйқысыз түндер, мазасыз күндер кадр сыртында қалды. Қазақ қоғамының дамуына елеулі үлес қосатын, жедел ақпарат тарататын қазақ телевизиясы бүгін 62 жасқа толып отыр. Бүгінде елімізде әртүрлі телеарналарда, сапалы техникада, сұлу да ақылды тележүргізушілер жетерлік. Алайда өткенін ұмытқан адам болашаққа қадам баса алмайды. Сондықтан қазақ телевизиясының пайда болуына, дамуына ерекше үлес қосқан азаматтарды шын жүректен құттықтаймыз. Алматы арнасының эфирінде таңғы студия бағдарламасы, ал біз мерекелік шығарылымымызды ары қарай жалғастырамыз. Айтпақшы, Бауыржан, бүгін алматылық қыз-келіншектерден сыйлық туралы сұрап шықтың. Сен алғаш рет тілші болуымен құттықтаймын сонымен қатар. Ал енді өзің жарыңа, анаңа, қызыңа қандай сыйлық сыйладың? Енді менің ойымша, Перизат, ең жақсы сыйлық ол қолдан жасалған сыйлық деп білем өзім. Сондықтан бүгін үйге барамда бірінші кезекте мен тамағы әзірлейм, содан кейін әдеттегідей гүлімді алып барам. Тамаша. Жалпы қыз-келіншектер сыйлыққа гүл, парфюм, киім, ұялы телефон алғанда жақсы көреді екен, есіңде болсын. Жаман емес, меніңше бір ауыз жылы тілегіңді арнасаң да, сыйлық сыйласаң да, шын ниетпен, таза көңілмен жасалу керек сияқты. Оның рас, ал сенің досың, біздің әріптесіміз Тәуекел Мүсілім алматылық қыз-келіншектерге тосын сый жасады. Ол қандай тосын сый? Оны бейне материалдан білетін боламыз, қазір көрейік. Аяулы арулар мен ардақты аналардың төл мерекесі де келіп жетті. Осы орайда көпшіліктің сүйікті актері, таңғы студияның жүргізушісі Тәуекел Мүсілім қыз-қыз қайнаған базарда жұмыс істейтін аруларды көкте мерекесімен құттықтады. Шуақ шашқан ажарында арай күн сол шуақпен әлемге нұр тарайтын, бейбіт күнді бақытына санайтын ана деген құдірет бар өмірде. Құрметті, біздің сүйікті де әйелдер қауымы, сіздерді 8-ші наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Гүлдей құлпырып, жайнап жүре беріңіздер, біз сіздерді әрдайым жақсы көреміз. Әр айрайлап атқан таң тек қана қуаныш сыйласын. 8-ші наурыз құтты болсын. Дәл қазір базардамыз. Базардағы біздің сүйікті, әдемі, аяулы әйелдерімізге гүл сыйлаймыз. Саламатсыз ба? 8-ші наурыз мерекеңізбен. С праздником вас! С наступающим! Да. Спасибо! Да. Спасибо! С наступающим! С наступающим! Можно нас фотографировать? Конечно! Спасибо большое! Саналя, вставай! Сенечный орыз мерекемен алсай ма? Рахмет! Кем сыры кесек? Она прям вас узнала. Да? Амели гүлдүкеніне алғыс білдіреміз осына кереметтей гүл ұсынғандарыңызға. Істеріңізге береке тілейміз. Ал, кел жатқан, сенечный орыз құтты болсын. Рахмет. Болды осымен гүлдер бітті. Қымбат көрімен, гүл бітсе де тек біздің қуаныш, біздің көңілке ешқашан таусылмасын. Сол себептен наурыз мерекесі құтты болсын. Әрдайым анаға, аруға, қарындасқа гүл сыйлап қуанта берек деген тілекпен таңғы студияны ары қарай жалғастырамыз. Иә, студиямыздың құтты қонағы Айқын Төлепберген жанымызға жайғасты. Айқын, сәлем. Мейрам құтты болсын. Мейрам құтты болсын. Жалпы осы бүгін енді мейрам барысында біз мінекей осындай мерекелік өзіміздің эфирімізді жалғастырамыз. Айқын, айтыңызшы, осы жалпы қыз-келіншектер өзінің қандай сыйлық алған ұнатып жатады осы мейрамға қарсы. Сен қандай сыйлық бергенді ұнатасың және соның үштігін атап өтші? Мен сұраймын,
Ең біріншісі, сұраймын не керек, көбіне енді ақша. Енді аналар, мамаларымызға, қарындастарымызға. Телефон сыйлығым, гауһартастар сыйлайды. Гүл, гауһартас и ақша, короче. Не деген керемет сыйлық, нағыз әйел адамдарға керек сыйлық. Керек нәрсе. Айқын, енді сенің отбасың 8 наурызды қалай тойлайды? Білмеймін, мен 8 наурыз күні үйде болмаймын. Жыл сайын әйтеуір 5 жылдай болды. Биылда осы қазір осы эфирден кейін астанаға, Нұрсұлтан қаласына ұшып кетемін. Өзімнің жеке шығармашылық кешім өтеді. Қазақстан орталық концерт залына шақырам баршаңызды. Енді қазір соңғы жаңалықтар болып отыр ғой. Жаңағы коронавирусқа байланысты неше түрлі акциялар, нелерді отмена қылып жатыр. Бірақ ол біздің концертті міндетті түрде өтеді. Сондықтан еш қобалжыма келіңіздер. Негізі мен 8 наурызда концерттерді өтемін. Былтыр Павлодар қаласында болдым. Оның алдында да Павлодарда, оған дейін Семейде болдым. Жан жақта концерт беріп атамыз, себебі 8 наурыз көктем енді келе бастайды, күн жылы бастайды, халықтың көңілі көтеріле бастағанда біз жан жақта концерт береміз. Қазір байқасаңыздар, бүкіл Қазақстанда қазір жан жақта әншілер концерт беріп отыр, концерттеріміз. Енді бұл басты мерекелердің бірі болғандықтан кейін, ер адамдар бұл міндетті түрде жаңағы өзінің концерттік жобаларымен бару керек. Енді наурыз айы жалпы өте жаңағы керемет жаңалықтарға толы. Сенің де жақсы жаңалықтарың бар. Бүгін енді құрметті көрермендер, айтып өткендей, Айқынның кеші болады, ән кеші. Соған келіңіздер. Айқын да қазір эфирден кейін Астанаға, Нұрсұлтан қаласына жол тартады. Ал енді фильм түсірдің жақында. Сол түсірін барысы қалай өтті? Жалпы бұл кинодан біз нені күтуіміз керек? Негізі киноның аты «Где мое кольцо» или «Операция гүлдер» дейді. Негізі басында «Операция гүлдер» еді, бірақ кейін продюсерлермен ақылдасып «Где мое кольцо» деп атайтын болдық. Бұл киноның мен продюсерім, кинопродюсерім. Режиссері Дархан Келтаев деген жігіт, «Ұлдала комедиясы» түсірген, «Айсұлуды» түсірген, Нұрлан Қоянбаевтың. Сценаристері бар, актерлары бар. Енді қызықты әдемі кино шыққан секілді. Ең басы драматургиясы да бар, ішінде жылайтын жері бар, күлетін жері бар, атысы бар, шатысы бар. Микс дейсің ғой. Микс бәрі бар, соңында ән айтамын, ошын бәрі бар. Сондықтан жақсы бір романтикалық семейный комедия, драма дейсіңші. Не өк кетті дейсің. Да, еще детектив бар ішінде. Соған қарағанда қызық болады сияқты. Ең басы біз енді бұл жобаның негіз 5 мартқа шығады деп ойлағанбыз, бірақ үлгермедік. 9 апрельге қойдық. Бірақ көреміз енді қазір мына жағдайға байланысты бәрі коронавирусқа байланысты. Әзірге белгісіз себебі менің алдымдағы тұрған тағы кинолар, Нұртас та басқа да кинолар. Қазір ойлап атыр, мүмкін егер қазір мемлекеттік тараптан жаңағы үлкен-үлкен жиындарға запрет болса, келмеңдер ондай жерлерге бармаңдар десе міндетті түрде бізде енді қозғалуға тура келеді. Бізде мысалы жазға қаламыз онда. Жазға немесе күзге, сондықтан Алла сақтасын, әйтеуір біздің елімізді сол бүкіл дүние жүзін алып отқан дерт. Дұрыс айтасың. Айналып өтсін. Жақында ғана мақтаншымыз Бибігүл Төлегенова мен бірге «Мама» атты бейне баян түсірдіңдер. Ол жерде қазақтың қаймақтары болды, өзіңде болдың. Мен ішінде ең жасы мен болдым. Осы бейне баян жайында айта кетсең, қалай өтті, қалай түсірілді? Бұл бейне баянға Мейрімбек Беспаев ағамыз шақырды. Айтты Айқын осындай Бибігүл апамызды 90 жылдығымен құттықтап, осы 8 наурызға байланысты бейнебаян түсіреміз болды. Тарих қойып үлкен келіп, дауысын өзімді көрсетіп кетеді. Әрине келістік бардық, дауысымызды жаздық. Жаңа хордың ішінде бірек жерінде мен деген жерлерім бар. Керемет Бибігүл апамыз келді, түсірілімге қатысты. Ол кісіге келгенде мыңда бір алғыс, 90 жаста сондай съемкаға келіп, қатысып кету, өзінің энергетикасымен, позитивімен бізбен бөлісу үлкен бір керемет жұмыс болды. Енді оны осы Алла қалса бүгін премьерасы болды, сол бейнебаяннан көресіздер деп ойлаймын. Бәрекелді, ендеше дәл қазір осы керемет бейнебаянның әннің премьерасы тұсау кесері болады. Дәл осы Алматы арнасында, таңғы студия бағдарламасында, ендеше дәл қазір барлығымызда бірге тұсау кесерді тамашалайық. Солғанша гүлім күзде тоңып, ана деп ән салам. Жүрейін мейлі жүзге толып,
күлдікпін мен саған. Мама, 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 мәңгі дос сен ғана. Абзал, ана, ана, көңілін кен дала, дарысын сен маған, дарысын сен маған. Жымақ шашыңа, көзіңнің жасына, өзіңсің бақыт бақшасында, өмірдің басында. Тамаша, керемет толқынысы бейнебаян екен, енді шын жүректен құттықтаймыз. Айқын, енді дәл осы жерде біздің тыңдармандарға, көрермендерге таңғы тілек болсын. Енді таңғы тілек соңғы жаңалықтармен байланысты, ең бастысы барлы барша аналарымызға, апаларымызға, қарындастарымызға денсаулық тілеп. Ауырмаңыздар, жақындарыңыз ауырмасын, бәріміз аман есен осындай жылдан жылға жете берейік. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Аналарымызға тек бақыт тілеймін. Бақыт емес, бақыт тілеймін. Көп бақыт тілеймін. Бақыт, байлық тілеймін. Нұр Сұлтан қаласының барша көрерменін бүгінгі Астана қаласында өтетін, Қазақстан орталық залында өтетін концертіме шақырамын. Келіңіздер,
көтерінкі көңіл күймен бөлісемін. Концерт арнайы 6-ға қойдым, саат 6-та барып, концерт көресіздер, примерно 8-ге таман, уже арға қонаққа барасыздар ма, ресторан ма. Бәрін ойластырып қойған екен сіздер үшін. Айқын, саған көп-көп рахмет, уақытыңды бөліп барша қазақстандық әйелдерді құттықтап келгеніңе алғысымызды білдіреміз. Жеке ән кешіңе бүгінге сәттілік. Ал біз бағдарламамызды арғай жалғастырамыз. Аруларды, аналарды тағы да бір рет бүгінгі мерекесімен шын жүректен біз құттықтаймыз.